Саламатсыздар ма? Менің есімім Әсия Ерболқызы. Бүгін сіздерге Бауыржан Момышұлының музей апа әңгімесін оқып беретін боламын. Балалар ат қойғыш келеді. Менің бір жолы оқалы парадоктың мундирімді киіп, Құрманбектің үйіне басқа қонақтардан кешіктіңкіреп бардым. Үй толы адам екен. Осы үйдің жаңадан тілі шығып келе жатқан баласы Дәулетке әкесі қонақтарды аға деп айт деп таныстырып қойған білем. Жас сәбиге әркімнің ақ мейірімі түсіп, жылы сөз айтып, жылу лебізін білдіріп тырысатыны бәрімізге мәлім. Мен Дәулетке арнап бірнеше ойыншықтардан әкеліп едім. Әсіресе оған дөңгеленіп жүрген бұраңдалы көк мысық ұнады. Әй Дәулетик, саған мына мысықты кім берді деп сұрады жүрген әкесі. Әй аға берді деп жымиып күліп, әй аға деп қайталады сәби. Отырғандардың бәрі ду күліп жіберді. Содан бастап мен көп жыл бойы балалар мен семьялар арасында аға, әй аға атанып жүрдім. Менің «Наша семья» деген кітабымды оқығандардың көбінің есінде туған апам Үрбиян да болар. Үрбиян биыл 60-та. Ол кісінің шын аты ұмытылғанына 20 жыл шақты болыпты. Үлкеніміз бар, кішіміз бар, ол кісіні музей апа деп атаймыз. Оған себеп менің балам Бақытжан кішкене кезінде Алматының музейіне барып, жаулық киіп, күндік орап тұрған экспонатты көреді. Үйге қайтып келсе кең кимешек, басына үлкен кіндік оранған Үрбиян төрде жай бархат шай ішіп отыр екен. Бақытжан мамасын ас үйге шақырып алып, төрде шай ішіп отырған апа жаңа ғана музейде тұр еді ғой. Ол бізден бұрын үйге қайдан келіп алды деп сұрапты. Иә, ол кісі жаңа ғана музейде тұрған рас. Күні бойы балалар көрсін деп тұрып, мүлдем шаршапты. Енді біздің үйге келіп дем алып шай ішіп отыр. Ол сенің папаңның туған апасы. Демек, сенің де апаң болады, дейді мамасы. Ал мен сол музей апаның қасына барсам, маған ұрыспай ма? Жоқ, ұрыспайды. Бара ғой. Үрбиян Бақытжанды қарағым, шырағым деп аймалап, қарсы алып, еркелетіп, қасына отырғызады. Көшеде ертіп жүреді, ойыншықтар алып береді. Содан бастап Үрбиян музей апа атанады да кетеді. Музей апа соғыс жылдары алды баламен жесір қалған. Соғыс жылдары, соғыстан кейінгі алғашқы жылдар ауыртпалығын барлық азаптарын өзі де балаларды да мейлінше көрді. Үлкені Сапарбай әскерге барып қайтып келеді. Ауылда мұғалім, оның 3 баласы бар. Одан кейінгі Үсен де әскер қызметін атқарып қайтқан. Ол ауданда озат механизаторлардың бірі болып есептеледі. Оның да 2 баласы бар. Юнбай болса Теміртауда Карновый болып істейді. Оның 1 баласы бар. Басқа балалары студенттер. Ауылдағы үлкен 2 баласының түнікелеп жатқан 3-4 бөлмелі үй бар. Көрпе төсектері жұмсақ, қазан ошақтары сай, тамақтары тоқ, киімдері бүтін, 4 мүшесі түгел. Алдыңғы 2 келіні музей апа ұлттық салтымыз бойынша түсірген. Көзімнің тірісінде бастарыңды ажыратпаймын деп балаларына еншіп бөлдірмей, немерелерін бағып, келіндерін жұмсап, қос үйді қатар ұстап отырған би кемпірдің бірі. Музей апа бір жеті төркінге қыдырып кетсе, балалары да келіндері де серкесінен айырылған қойдай не істерін білмей, бірін-біріне жалтақтай береді. Немерелерінің күтімі де бұрынғыдай болмайды. Музей апаның қайтып келе жатқанын қарасын көре салысымен ақпарлы. Апам келді деп шуласып алдынан шығады. Кейде балалар мен келіндері оның сөзін жүре тыңдағанын сезсе, музей апа ішінен 5-6 күн жоғалып кетіп, бұларға қадірімді тағы да бір білдіріп алайын деп бір нәрсені сылтау етіп төркініне не жегжат
жекжат жұрағаттарына ауылына бір жетіге кетіп қалады. Музей апа сылқым, кербез кемпір. Ол кең, мол, таза киінеді. Кіндігінің үстінен көпіртіп капрон орайды. Аяғына әміркен лак мәсі мен жылтыр кәлеш киеді. Қолына білезік, сақиналар салады. Үстінде барқыт камзол, оның белі қыналып тігілген. Кимешегінің етегі де әлі ұзын, кең. Бойы тіп-тік, көйлегі ұзын, қос етек. Аспай, саспай көлбеңдеп жүреді. Қысқасы, менің балам Бақытжанның мына айтқан сөзі өте дұрыс. Біздің музей апа орта ғасырдан қалған стильягалардың бірі. Апамды көрген сайын Бақытжанның осы қалжыңы сөзі ойыма түседі. Музей апа осы заманғы стильягалардың жаратпайды. Әлгі албастыларшы, дейді ол кісі, олардың аттарын атамастан. Ұзын тұмсық сары ботинкам шиқ-шиқ етеді жүргенде, аузымдағы алтын тісім жарқ-жұрқ етеді, сылқ-сылқ етіп күлгенде, деген өлеңі 5 жасар немересі Сәулеге үйретіп қойыпты. Сәуле оны әндетіп айтып жүріп, бұлаңдап билейді. Постановщик, режиссер Музей апаның өзі. Сәуле әндетіп тағы бір мынандай өлең айтады. Бұл сын-сықақ өлеңнің бір шумағы. Колхозымда ау мін барма, еңбек етпей ау күн барма, деген қайырмасымен бітіп отырады. Демек, әнші Сәуленің концерттері де Музей апаның сөзі. Музей апа хат танымайды, орыс тілін білмейді, бірақ орыстармен сөйлесу керек болса, ол ешкімді тілмаш етпейді. Өзі сөйлеседі. Бір жолы мұғалім баласы тымауратып қалып, ауданға мұғалімдерге жалақы беретін күні Музей апа Сапарбайдан сенім қағаз алып, аудандық оқу бөлімінің алдына барып отырады. Бөлмеде кассирді күтіп отырған мұғалімдер Музей апаның киіміне қарап, осы да мұғалима мекен деп сөз қылып отырғанда, Музей апа анық түсінбесе де сезеді. Мұғалімдер әрі-бері күбірлесіп болған соң олардың біреуі: «Сізде мұғалимасыз ба?» деп сұрағанда, Музей апа басын изеп қана жауап қатады: «Қай классқа сабақ бересіз?» «Семой класс» деп жоғарыдан бір-ақ соғады. Мұғалімдер таңданып бір-біріне қарайды да тағы да сұрақтар бере бастайды. Оған Музей апа түсінбейді, бірақ та сыр алдырмайын деген оймен кекірейіп отыра беріп, барлығына «не вашо» деген бірақ сөзбен жауап қайтарады. Барлығы біраз түн жоқ отырысады. Бір сөйлемпаз мұғалімнің жанына Музей апа: «Ал сіз өзіңіз мұғалима болсаңыз, 7 классқа сабақ берсеңіз, мына киіміңіз не? Басыңызға мұншама материалды дудыратып орағанша мына ыстық күнде біз сияқты неге шляпа киіп жүрмейсіз?» деген жорамалдап түсінеді. Ішінен ол мұғалима ашуланып, не деп жауап қайтарарын білмей, біраз отырып кассадан ақшаны алып санап болып, жаңағы мұғалимаға бұрылып қарап: «Шляпа не работает, голова работает, материал не мешает» деп шығып жүре береді. Музей апаға жетекшінің қажеті жоқ. Ол кісі өз тізгіні өз қолына болғанын қалайды. Бір жолы Алматыға келіп, ешкімді ескертпестен магазиндерді аралап жүреді. Шаршайды. Магазиндер түскі үзіліске жабылғанда үйіне қайтқысы келеді. Сөйтіп көшемен жүріп келе жатып, әр үйге бір қарайды.
бірақ ол үйлер өзі түскен үйіне ұқсамайды. Адасқан екен ғой деп ойлайды. Милиционерге барып, Парман көше это да деп сұрайды. Бабушка, Фурманов көшесі осы. Келе жатқан бетім дұрыс екен ғой деп тротуармен ылдита жөнеледі. Біраз жүреді. Тағы да іздеген үйіне ешбір үй ұқсамайды. Тағы да бір милиционерден Парман көше это да деп сұрайды. Да, Фурманов көшесі осы дейді милиционер. Төмен түсіп кеткен болармен енді жоғары қарап іздеп көрейін деп кейін тағы бұрылады. Біраз жүріп шаршайды, үйді таба алмайды. Милиционерден тағы да сұрайды. Фурманов көшесі осы дейді милиционер. Оған ызаланған Музей апа екі қолын екі жаққа шошайтып милиционерге тіке қарап, сюда Парман, где Парман деп зекіріп тұрғанда, Құдаш-ау, неғып онымен салғыласып тұрсыз деген дауыс балконнан естіледі. Ойбай-ау, осында ма едіңдер деп сасқалақтап, жалт беріп жөнеліп, тротуарға жетіп, соңына қайта бұрылып милиционерге қарап тұр. Ай, товарищ, қарағым, милиция, айналайын, мен извиняюсь, шырағым, айыпқа бұра көрмегін деп алға қарай тартады. Жоғарыда келтірген екі мысалымыз Музей апаның орыс тілін пайдалану практикасын бірнеше баспалдағаны. Ол кісі бұл жағынан жылдап емес, айлап емес, күнде өсіп келе жатқан кемпірлердің бірі. Музей апа қазақтың әдеп ғұрпын мықты ұстайды. Ол кісі жаңалыққа қарсы емес, ескілік пен жаңалықтың жақсы дәстүрлерін тең ұстай білу керек екенін жақсы түсінеді. Жасау беріп, жасау алуды өте мақұлдайды. Осы кезге Құдайға шүкір, ел бұрынғыдан да бақуат, еңбек істемей жүрген бір адам жоқ. Өз дүниеңді қимасаң, қызыңның өзің тапқан өзіңнен аяйсың ба? Қыз балаға туған ұясынан кету оңай болып па? Той тамаша істеп, көңілдендіріп аттандырсаңшы. Бұдан жаман кезінде күн көріп едің ғой, дейді ол дүниесін қимай сараңдық еткісі келгендерге. Бес саусақ бірде емес, біреуде бар, біреуде жоқ, ағайын туысқан жекжат, жыражат, жора жолдас болғаннан кейін кісі біріне бірі қарасып, арада алыс беріс болып тұру керек. Дүние көңіл үшін дейді Музей апа. Еңбек етпей күн бар ма деген нақылды осы кісі есіне мықтап ұстайды. Кішкене немерелерінің бойынан да еңбекке балу ісіне айналдыра біледі. Жаз бойы немерелерін ертіп, огородмен қолмен отап жүреді. Балалар әжесінің көрсеткен шөптерін жұлысады. Ал енді бәріміз біраз жұмыс істедік, енді біраз дем алып алайық. Кәне маған жұлған шөптеріңді әкеліп көрсетіңдерші деп кімнің не істегенін тексеріп те қояды. Үйдің көлеңке жағын немерелеріне сыпыртып, киіздің үстіне көрпе төсетіп өзі отырады. Сендер бүгін өте жақсы жұмыс істедіңдер. Шаршаған боларсыңдар, отырыңдар деп еңбекқорларын тамақтандырып қояды. Ас үйге келіндеріне тамақ дайындауға көмектесіп отырғанда, мынау сәуле есірген сәбіз көрінеді. Ой деп турап отырған сәбіздің біреуін сәуле көргенде кенеттен тани қояды. Сөйтіп Музей апа өз балалар бақшасының директоры. Юнбай 10 жылдықты бітіргеннен кейін Магнитаға баруға қалады. Ол осы кезде Теміртауда Озат Горновой
Әр баланың жөні басқа. Сол балам көз алдымда болмағаны жаныма қатты батып жүр деп қояды Музей апа. Демалыс алып Юнбай ауылға келеді. Жолға шығардың алдында телеграмма берген екен. Станцияға семья түгел қарсы алуға барады. Поездан Юнбай 2 чемоданмен түсті. Сағынған шешесі оны құшақтап, аймалап, аналық мауқын тез баса алмады. Бала анасының құшағынан босанғанша 2 минут тұрағы бар пойыз жүріп кетті. Анасынан кейін аға інілері шуылдасып, Юнбайды қоршап амандасып, ешкімге кезек берер емес. 2 чемодан қойған жерінде қалған. Онымен ешкімнің жұмысы жоқ. Музей апаның жүрегі дауа алып, енді жалт қараса жаңағы чемодандардың қасында улап-шулап тұрғандарда қарап, бір сұңғақ бойлы, сопақ бет, жасыл көзді сары орыс қызы тұр екен. Біздің тамашамызға қарап тұрған сол бір қыз болар деп ойлады да Музей апа. Ей, болды ғой енді, жүрсеңдерші деп балаларын алдына түсіп ауылға қарай тартты. Жолда келе жатып бір нәрсе айтайын деп бұрылса, жаңағы сары қыз Юнбаймен қатарласып төмен қарап келеді. Юнбай бір нәрсені былдырлап сөйлейді. Қыз басын көтермей, оны ренжи тыңдап келеді. Юнбай оған айыпты адамдай жалпаңдап сөйлейді. Әй Юнбай, қасыңдағы кім? Келініңіз ғой деп сасқалақтап Юнбай біресе шешесіне, біресе келіншегіне жалтақтап қарап еді. Я, солай ма еді? Деп ыңырсып баласына ала көзімен бір қарап, Музей апаның өзі өңі бұзылып кетеді. Апа, апатай ұрыспаңызшы. Нишабо, деді. Дәл өзін өзі билей алмаған Музей апа келініне қарай қарсы жүріп жақындап барып. Нишаво, деп қайталап тұрып келіншектің бас аяғына бір қарап шықты. Қысылған жас келіншек қызара бөртіп төмен қарады. Әй, сен аларыңды алып, бұл байқұсқа ең болмаса үлкен кісіге иіліп сәлем беруді үйретпепсің ғой, деді Юнбайға. Артынан үйренеді ғой, апа, деді Сапарбай. Баланы жастан, қадынды бастан деген, осы бастан үйретпеген мына шірік бұдан бұлай үйретеді ғой дейсің бе? Үйренеді ғой, апа, деді Сапарбай. Нишаво, деді Музей апа тағы да ыңырсып. Одан кейін сұқ қолмен өз көкірегін нұсқап. Моя Юнбай, мамашка. Ты, пожалуйста, Юнбай, Жанге, это хорошо. Я, сөйтіп жылы сөйлесеңізші, апа. Все, Юнбай, брат, деді балаларын нұсқап. Иди домой, там много мальчик. Девушка, женщина, старик много, деп даусы дірілдеп бұрыла беріп бара жатып, көзінің жасын кимешегінің етегімен бір-екі рет сүртіп алады. Орыстардан өнер үйреніп, оқу оқып, тамыр таныс болып, рахат көрген едік. Ал енді болса мына Юнбай орыс қызына үйленіпті. Сендер енді орыстармен жекжат, жаражат, құда-құдағи болып рахатын көресіңдер, деді Музей апа жайылған қайын жұртқа мен абысын ажынданы. Я, несі бар дейсің? Келінің құтты болсын. 2 келінді қазақтан түсіріп немере сүйіп отырмын. Бұйырса, бұдан да бір шала орыс, шала қазақ біреуді сүйермін. Әйтеуір аман болсын, бақытты болсын. Бірақ та ақылдаспай, айтпай істеп, хабарсыздан хабарсыз ертіп келгені жаныма батып отыр, деді көзінің жасын кемпір тағы да бір сығып алды. Бұрынырақ айтуға батпаған шығар. Пешенесіне жазылғаны сол шығар. Алдыңа алып кел отыр ғой, енді ақ батаңды бере көр, деді.
Юнбай да, Зоя да ауыл жастары арасында бір аптадай көңіл көтеріп, сыйлы қонақ болып жүрді. Бір жолы Зоя келіп күйеуін «Котик» деп шақырды. «Киска» деп күйеуін арсалаңдай бұрылды. «Котик дегені не, шырағым ау?» «Нина айтқаны ғой, апа». Сенің атың бар емес пе?» «Өзінше атағаны ғой, апа». Зоя, котик не надо, Юнбай надо», деді Музей апа келініне, баласына қарап. «Киска тоже не надо, Зоя, Зейнеп надо», деді, шығып кетті. Жастар қып-қызыл болып ұялып, үнсіз күлісіп қойды. Қысқасы, Юнбай мен Зояны басқалардан кем көрмейін, орыс келіне теріс қарайды екен деп, елге күлкі болмайын деген оймен Музей апа жақсылап той жасап, 1-7-ден кейін баласы мен келінін Теміртауға аттандырды. Арада 7-8 ай өтті. Зоя келініңіз ұл тапты, оның атын Асқар қойдық деген хабарлама алысымен мен құттықтаулар телеграмма, 2 посылка сәбиге жаялық, алма, мейіз жіберткіздім. Әрине, ауылдағы Музей апа да құттықтау хат жазып, семьямыз түгел қол қойып жібердік. Апырай, бірінші көрген баласы еді ғой, оны қалай жөргектеп, қалай шомылдырып жүр екен деп, дәті шыдамай алыс жол, қыс аязға қарамастан Музей апа сәулені ертіп, сойған соғымнан сыбаға алып, жөргек көрпе жастық жасап, артынып тартынып Теміртауға қарай тартады. Бұрынғыдай жолшыбай Алматыға соқпастан асығып тіке тартады. Сіздермен бірге болған Әсия, лайк басып, қолдап тіркеліп отырыңыздар.